Мухаммед атамызды бір сөзге келместен оны орнынан алып тастап, Олас болғандай оның орнына қолында келмекші. Ол қазақ жері түгілі біздің тілімізді де білмейді ғой. Сонда қалың қазақ ішінен бір қазақтың шықпағаны ма? Ол не масқара? Дұрыс айтасың, бұл бүкіл ұлттың бетіне түкіргенмен бірдей. Біздің намысымыз қайда? Достар, бұл жерде отырғанымыз жарамас. Біз бұл жерде отырмай, алаңға шығайық. Кеттік, достар. Неге сонша асылысыңдар? Бұл жерде шығып шығарудың қажеті қанша? Біздің ойымыз айқын, Қазақстанда қазақ тұру керек. Дұрыс, қазақ. Қазақстанда украиндер де бар емес пе? Қазақстан көпұлтты мемлекет екенін ұмытпаңдар. Жоқ, Қазақстан біздің отанымызда қазақ тұру керек. Сендер мені естімейсіңдер, сендермен сөйлесу мүмкін емес. Керісінше сендер бізді естімейсің. Егер Грузияда Грузия, Украина, ал біздің жерде қол бер. Мынау бізді тыңдамайды екен. Ұрыңдар, соңыңдар. Sen жатақханада қыздардың косметикасын, ақшасын ұрладың, солай ма? Жоқ, бұл өтірік шала. Не ешнесі ұрлаған жоқ, мен ұры емеспін. Сен бәрібір сотталасың. Сен ұрлық жасадың, соған шыдамайды. Террористтен секілдің деп жазасын. Түсіндің бе, мақұл? Мен қазақ алаңға қазақ үшін шықтым. Мен қазақтың намысын қорғадым. Мен ұры емеспін, мен арым таза. Таза демесең, қазір көреміз. Салыңдар, алып кетіңдер мына қыздар. Қаһарман қыз, ғажап қыз. Ұранда да ләззат қыз. Біз қазақпыз. Өмір керек азапсыз. Ел боламыз егемен. Сонда ғана азатпыз. Азаптады қарақшылар қан құйлы. Қазақ қыздары азап көрді сан қилы. Арпалысып теңдігі үшін халқының. Батыр ләззат желтоқсанда жан қиды. Дүрбелеңге толы сол бір ызғарлы күндердің бірінде 1986 жылы 25 желтоқсанда Ақжазық ауылына суық хабар арқалаған екі телеграмма бірінің соңынан бірі жетті. Біріншісі таңертең 9 сағат 29 минутта анасының қолына тиді. Қызымнан хат келіпті. Жақсы хабар болды. Не дейді? Қызым ауруханада жатыр ма? Қызыма не болды? Тезірек жиналайын. Ләззатым қайда? Ауруханаға кел демеді ғой. Апа, сіз Ақжазықтан келдіңіз бе? Иә, Ләззат менің қызым еді. Кел демеді ғой. Қызым тірі ме? Бекем болып қызыңыздан Жоқ, Бекем бұл өтірік. Жоқ. Ләззатым ау, қызым ау. Бар болғаны 16 жастағы қызым еді ғой. Мына неткен сарсама, жүректері тарсама. Сен өлтірген адам, аса кетті қалада. Жаным-ау, асыл едің, мұз болдың. Қарағым гүлге түс болдың. Беймен барды өзің жоқ. Ізім барды өзің жоқ. Қайда ісің қазақ? Мен жаттымын Ақжазықтың түбінде. Мен өлтірген пәмбешігі тіріміздің күнінде. Тірі жүрсен өткен күнде есін алғаның несі бар? Желтоқсанда құрбан болады сат қызды есіне ал. Бұйрық берді саған бастың не сенімін ақта деп. 16-ға туған қызды талқымен тапта деп. Саған әрі бұйрық берді туған ерді сақта деп. Ал сен тұрдың қызынарын талқымен тапта деп. Жас өмірді бір жігіт үшін қиып түскен қанішер. Сақ болмаса қазақ қанын желтоқсанда тағы ішер. Жылы 16 желтоқсанда қазақ жастары тоталитарлық режимге қарсы ашық қарсылық көрсетті. Міне сол ұмытылмас оқиғадан бері 34 жыл өтті. Өмір өзенінің толқындары бізді сол кезден алыстатып бара жатса да жүрегімізде мәңгі
бір сезім қалды. Ол да мен біз бірге қазақ қыздары мен ұлдарының рухына, ерлігіне деген тағзым мен шексіз құрмет. Қайрат Рысқұлбеков, на допрос. Айыпкер Рысқұлбеков, сен Сәтбаев көшесіндегі сақшыларды көрдің бе? Көшеде болмасам болады, қайда көрейін? Онда мен сол демен беттесіп, бұл өтірік жауап. Сен декабрист несчастный. Саған көрсетемін, өтірік жауап қой үшін. Ей Рысқұлбеков, сен Савицкийді өлтіргенді мойындайсың. Түсіндің бе? Егер сен Савицкийді өлтіргенді мойындамасаң, әкеңе тиіспейміз. Әйтпесе, әкеңді де жолдас Сергейші өлтірмеген адам өлтірді деп қалай мойындаймын? Отыр орнына, жаңа осыны. Заключенный Рысқұлбеков, сен қылмысты мойындадың, Савицкийді өлтірдің деп жазасын түсіндің бе? Ол бір. Екіншіден, сен әкеңнен 4 мың сом алып, мен мына жұмсақ балапанына саласың. Түсіндің бе, мақұл? Сергейші, өзінің әзер көріп отқан атаманды ашымен қидам келмейді, және мен не үшін төлеу керек, не үшін? Өлтірген үшін ба, мен ешқандай кінәм жоқ. Ей, Рысқұлбеков, сен ақымақ болма. Сен мойындадың деп жазасын, түсіндің бе? Әйтпесе, сен өлтіреміз. Ал кетіңдер мынаны, өз мұндар. Жүр! Жүр! Аллахты әкелген аяулы анам, өздеріңіз естігендей ату жазасын жиырмашылға ауыстырды. Бұларың біреуге қуаныш, біреуге жұбаныш, ал біреуге азап. Онлардың ішінде қайғы қасіреттен жеңге тамырым әбден жұқарды. Әбден шаршадым. Бұл дүниедегі зор бақыт еркінде екен ғой. Кім білген? Адамның бостандығы бір күн қапасындағы бар ғұмырдан әлдеқайда қымбат екенін енді білгендейміз. Осы түрмедегі біздің өмірімізді адам түгіл итке бермесін. Сәлеммен ұлан сәлем. Болдың ба? Қайрат Рысқұлбеков, осында? Айналайын Сәбитжан, Мұхтар Шаханов ағамыздың комиссиясына хат жазған еді. Бір қуанышсыз жай, желтоқсан оқиғасына қатысқандары толық қақтады. Түрмеде талқыламастан отырған сендерді тезірек шығармыз деді. Бүгінгі күндері қаншалары толқыз. Әлі болса қара күштер шындықтың бетін аштырмауға тырысады. Тырысып та жатыр. Өз сөзімен шекшарасын көріп те қайттым оңға. Бастысы, шындықта желтоқсан мен мұндағы жастарымыздың ел жүзіне паш етіп, жариялай алса болғаны. Жақында сені босату туралы өкілде күшейгенін хабарлаған. Бұйырса, босатуға шығасың, көріскенше сәлеммен ата-ана. Желтоқсан бірде, ел тосқан түрде, келетін мүлде жайдарлы. Сол жылы бірақ, әдеттен жырақ, көрінді шынық, ай барлы. Тоңдырды менің, тоңдырды сені, желтоқсан желі ызғарлы.